Бұл Париждің орталығындағы Возгес алаңының жанындағы бұрынғы жандармерия казармасы. Қазір формадағы адамдардың орнына студенттер, зейнеткерлер, суретшілер мен қолөнершілер тұрады. Барлық кеңістік олардың қажеттіліктеріне айналған, ал тұрғын үй ақысы тым төмен. Біз мүмкіндігінше көп әлеметтік баспана құруға тырысамыз, өйткені дәл осы аудандарда бізге әртүрлілік қажет. Мұнда отбасыларды, жастарды қайтару керек, ал балаларға Париждің орталығында өсуге мүмкіндік беру керек. Тұрғын үй кешенінде 70 пәтер, 8 шеберхана, 2 дүкен, кафе және медициналық кабинет бар. Бұл жерде жалдау ақысы өте қымбат емес. Мен суретшімін және мансапты бастау қиын. Бұл маған шығармашылыққа берілуге және өзімді еркін сезінуге мүмкіндік береді. Мен өте ризамын, өйткені бұл тамаша орын. Париждің орталығында өте ыңғайлы орналасқан. Жалдау ақысы өте қолжетімді. Бұл да жақсы нәрсе. Жандармерия казармасы шамамен 200 жыл бұрын бұзылған шіркеу орнында салынған. Соңғы жылдары олар бос болды. Бұрын бұл кеңістік жабық болатын. Енді бос қабырғалардың орнына қақпаша салды. Түнде олар жабылады, ал күндіз өтіп бара жатқан адамдар кіре алады. Мұнда саябақ пен демалыс орындары бар. 10 буйволдар балшық тас жолында жүгіріп барады. Тай провинциясында Чонбури дәстүрлі түрде күріш өсіру маусымының басталуын атап өтуде. Жұптық жарыстарға 50-ден астам жануарлар қатысуда. Қашықтық 200 метр. Жарыс алдында буйволға жақсы күтім жасау керек. Оларда су мен жақсы шөп көп болу керек. Оларды жарыс алдында тамақтандыру және жаттықтыру қажет. Буйволдардың қызып кетпеуін қамтамасыз ету әлі де маңызды. Ауа райы тым ыстық, сондықтан оларға ерекше күтім жасау керек. Егер ол тым ыстық болса, буйволдар ауырып қалуы мүмкін. Бангкоктан оңтүстік шығысқа қарай 80 шақырым жерде орналасқан Напа аймағында бұл іс-шара жыл сайын өткізіледі. Буйволдар жарысы қазір сирек кездеседі. Напада бұл дәстүр сақталуда. Жүздеген көрермен жиналады. Көптеген адамдар мұнда жарыстардың заңдылықтарын жақсы біледі және бәс тігеді. Мен бұл буйволдың жеңетінін білдім, өткені екінші жағынан буйволдар дұрыс емес жолаққа өтті. Ол оң жақ жолаққа өтті. Бұл тиімсіз еді, бірақ ол өте тез жүгірді. Оны көру қызықты болды. Тайландтың ауыл шаруашылығындағы буйволдар бірнеше ғасырлар бойы қолданылып келеді. Алайда қазір олар автоматтандырылған құралдармен алмастырылуда. Бұл ит түріндегі Вера робот шаңсорғыш машина жасанды интеллекті жердегі темекі тұқылдарын табу және оларды әрт жерге вакуумдық қондырғылармен сору үшін пайдаланады. Әзірлеушілер бұл әлемдегі ең өткір экологиялық мәселелердің бірі болады деп үміттенеді. Серуендеу кезінде пайдалы нәрсе жасайтындай неліктен жасақтамасқа деп ойладым. Біз мәселен темекі тұқылдарын оңай таба аламыз. Бұл тек бастамасы ғана. Доктор Клаудио Семини Генуядағы Италиандық технологиялық институттың даму тобына кіреді. Вера роботы шын мәнде көңілсіздіктің туындысы. Біз адамдардың темекі тұқылдарын жағажайда, кішкентай аллеяларда лақтырып жатқанын көрдік. Бұл жолдар мен алаңдарды тиімді тазартатын жинау машиналары жете алмайтын орындар. Бұл кішкентай жету қиын учаскелер үшін басқа жолды табу керек болды. Өткен адамдар оларды қолмен таңдауы керек болса, бұл шешімі емес екен анық. Вера мақсатты тану және маршрутты жоспарлау үшін камера жүйесі мен алгоритмді қолданады. Команда темекі тұқылының шамамен 90% жинады деп мәлімдейді. Болашақта робот үлкен қоқыстарды жинай алатын болады. Кейінірек бұл бөтелке қақпақтары немесе пластиктің кішкене бөліктері болуы мүмкін. Нейрондық желі тануды үйренетін кез келген нәрсе бола алады. Сондай-ақ машина белгілі бір учаскеде қанша қоқыс бар екендігі туралы деректерді жинай алады. Сонымен қатар бөтелкелер мен пицца қораптары секілді үлкен заттарды таба алады. Содан кейін адамдар тобы осы үлкен заттарды жинайды. Амстердам арналары арқылы түрлі түсті қосмекенділер шеруі өтті. Бұл бірнеше голландиялық қалаларға көп күндік турдың соңғы кезеңі. Еуропа елдерінің жалаулары желбіреген осы бірегей көліктердің иелері Амстердам суларына соңғы рет кірді. 2025 жылдан бастап оларға жаңа экологиялық ережелерге байланысты қалаға кіруге тыйым салынады. Мен де қосылғым келді, өйткені мен Амстердамның атмосферасын сезінгім келді. Адамдар каналдардың жанында көпірлерде тұрады, олар оны көргісі келеді. Қанша жаста болса да, 3 жаста немесе 80 жаста болса да, бәрі бізді көргеніне қуанышты. Электрлік қосмекенділер өте сирек кездеседі. Оларды басқару оңай емес, өйткені батарея тым үлкен және ауыр.
Әрине барлығы қоршаған орта туралы ойлану керек, және біз мұны түсінеміз, бірақ бұл машиналарды электрлік ете алмайтынымыз өкінішті. Әзірге бұл мүмкін емес, сондықтан біз соңғы рет ләззат алудамыз. Жыл сайын энтузиастар бір апта бойы Европа елінің су арналары арқылы жүреді. Әдетте 80-ге жуық көлік қатысады. Биыл Нидерландыға кезек келді. Амстердамның әйгілі арналары арқылы соңғы рет 100 амфибиялық көлік келді. Іс-шара Амстердамда басталды. Содан кейін машиналар Монинкендам мен Утрехт қалалары арқылы өтіп Амстердамға оралды. Шеру алғаш рет 1987 жылы өтті. Қала оны 4-ші рет өткізді. It's very interesting when with the car. Көлікпен суға түскенде өте қызықты. Бұл бірінші рет өте таңғаларлық болды. Сондықтан эмоция көп болды. Жаңа заңнама бүкіл елге қолданылмайды, сондықтан шеру Нидерландыда әлі де өтуі мүмкін. Бірнеше жылдан кейін ол Фризландта өтеді. Жазасын өтеушілермен тарихи алмасу 1 тамызда Анкара әуежайында өтті. Бір жағынан Ресей мен Беларусь болды, екінші жағынан АҚШ, Германия, Польша, Норвегия және Словения болды. Алмасуды тәуелсіз тарап түрік барлау басқармасы үйлестірді. Қазіргі уақытта 24 тұтқын айырбастағаны белгілі. 10, оның ішінде ерлі зайыптылардың 2 баласы Ресейге оралды. Олардың арасында Вадим Красиков бар. Германияда ол шешен дала командирін сол кезде Грузия азаматын өлтірген үшін өмір бойына сотталды. Владислав Клюшин де оралды. АҚШ-та оған компьютерлік бұзушылық пен алаяқтық үшін 9 жыл берген еді. Олар Ресейге Артем мен Анна Дульцевті, сондай ақ олардың 2 баласын берді. Словения оларды тыңшылық жасаған үшін түрмеге қамады. Олар сондай ақ Павел Рубцов пен Михаил Микушинді берді. Екеуі де Ресейдің пайдасына тыңшылық жасады деп айыпталған еді. Біріншісі Польшада, екіншісі Норвегияда жазасын өтеді. Кибер алаяқтық жасаған үшін АҚШ-та 27 жылға бас бостандығынан айырылған Роман Селезнев, сондай ақ Ресейге технологиялар мен оқ дәрілерді контрабандалық жолмен жіберді деп айыпталған Вадим Канащинок оралады. Сонымен қатар елде тыңшылық жасаған үшін сотталған АҚШ азаматтары Эван Гершкович пен Пол Уилан және армия туралы жалған ақпарат таратқан үшін сотталған Ресей мен АҚШ азаматы журналист Алсу Курмашева Ресейді тастап кетті. Оппозиционер Владимир Карамурзу Ресей, Британ азаматтығымен және АҚШ-тың жасыл картасымен есірткі контрабандасы үшін айыпталған ГФР азаматы Патрик Шебельмен, сондай ақ мемориал қоғамының бұрынғы басқарма мүшесі Олег Орловпен алмасты. Ол және қоғамның өзі Ресейде шетелдік агенттер ретінде танылады. Топқа қоғам қайраткері және оппозиционер Илья Яшин де кірді. Ол да шетелдік агент ретінде танылды. Сонымен қатар армия туралы жалған іс бойынша сотталған суретші Александра Скаличенко мен ГФР азаматы Рико Кригер айырбасталды. Соңғысы Белоруссияда бірқатар айыптар бойынша, соның ішінде Украина жағында әскери қимылдарға қатысқан үшін ату жазасына кесілген еді. Бразилия, Мексика және Колумбия президенттері Венесуэланы дауыс берудің егжей-тегжейлі нәтижелерін жариялауға шақырды. Президенттік сайлаудан кейін елде наразылықтар басталды. Өйткені көптеген венесуэлалықтар нәтижелермен келіспейді және оппозициялық кандидаттың жеңгеніне сенімді. Венесуэланың сайлау кеңесі 2013 жылдан бері билікте болған Николас Мадуроны жеңімпаз деп жариялады. Ол 51% дауыс жинады. Алайда елдің оппозициясы оның есептеулері бойынша Эдмундо Гонсалес 2 еселенген басымдықпен жеңгенін айтады. Оппозиция өз нәтижелерін жалпыға қол жетімді веб-сайтта жариялады, ал ел белгі әр кандидат үшін жалпы ұлттық жалпы дауыс санынан басқа ақпаратты әлі жариялаған жоқ. Біріншіден, зорлық-зомбылық болмау керек. Екіншіден, венесуэлалықтардың еркін құрметтеу керек. Үшіншіден, дәлелдер, дауыстарды санау нәтижелері ұсынылуы керек. Төртіншіден, ешқандай араласу болмау керек. Сонымен қатар АҚШ Эдмундо Гонсалесті сайлаудың жеңімпаз деп таныды. Сонымен АҚШ мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен оның жеңісінің бұлтартпас дәлелі бар екенін атап өтті. Ал Венесуэла ішінде Мадуро наразылықтарды басу үшін полиция мен сарбаздардың қосымша отрядтарын жіберді. Нәтижесінде 1000-нан астам адам қамауға алынды. Енді олардың туыстары Каракастағы ұстау орталығында жаңалықтар күтуде. Неге олар ұсталды? Олар қару жоқ екенін білді ғой. Олар бейбіт жолмен жүрді. Мадуро Венесуэлада әлемдегі ең жақсы және ашық сайлау жүйесі бар дейді. Ол сондай ақ шетелдік қолдаумен оны заңсыз құлатуға тырысқан үшін оңшыл күштерді кінәлайды. Оның жағында Қытай, Ресей және Латын Америкасының бірнеше елдері болды. Сонымен қатар Вашингтондағы Америка мемлекеттері ұйымының сессиясында Американың түкпір-түкпірінен келген дипломаттар Венесуэла ұлттық сайлау кеңесінің нәтижелерін мойындай алмайтындықтарын мәлімдеді. Олардың пікірінше кеңес үкіметке бейімділік танытты. Аргентина мен Бразилия өкілдері сайлаудың ашықтығы мен егжей-тегжейлі мәліметтерін дереу жариялау қажеттілігін атап өтті. Ал Чили мен Уругвай сайлау процесінің өтуін сынға алып, халықтың еркін құрметтеуге, сондай-ақ Венесуэлаға қарсы халықаралық қолдау көрсетуге шақырды.
Венеция туристик топтардың санын 25 адамға дейін шектеді. Ереже 1 тамыздан бастап қолданылады. Осылайша Лагуна қаласы таңертеңнен кешке дейін көшелерді су басқан саяхатшылардың санын азайтуға тырысады. Жергілікті тұрғындар қуанышты. Жаңа ережемен сонымен қатар гидтерге дауыс зорайтқыштарды пайдалануға тыйым салады және туристердің тротуарларда жаппауын қамтамасыз етуге міндеттейді. Мен ойымша бұл дұрыс. Туристер санын одан әрі қысқарту жақсы болар еді. Өйткені олардың кесірінен көшелермен жүру мүмкін емес. Гид оларға оң жақта тұруды қалай айтса да, біз үнемі кешіріңіз, өтуге болады ма деген сөздерді жиі айтамыз. Ал егер менде сауда арбасы болса, онда жағдай тым қиын. Венециандықтар мұны тіпті дүкен иелерін де қолдайды. Ереже керек, жақсарту үшін бір нәрсе керек. Жаңа ережелерді бұзған үшін 25-тен 500 евроға дейін айыппұл салынады. Шектеулер қала орталығына, сондай-ақ Мурана, Бурана және Торчелло аралдарына қолданылады. Соңғы 70 жылда туризм Венециядан тұрғындардың 72% ығыстырды. Бүгінде тек 28% қалды. Менің ойымша топтарды азайту немесе мысалы адамдардан шағын туристік салық төлеуді сұрау жеткіліксіз. Туризмді қайта қарау керек. Қала қонақтары шектеулер туралы пікірлері екіге бөлінді. Мен ойымша бұл жақсы. Көптеген жерлерде адамдар көп, ішке кіру қиын. Кеше біз Сен-Марта болдық, ал кезек ұзын сонар болды. Адамдар оның атуы екіталай, өйткені бұл өте әдемі қала, бірақ оны көре алмайды. Жергілікті тұрғындардың қатты зардап шеккені өкінішті, сондықтан бұл жақсы нәрсе болуы мүмкін, білмедім. Сәуір айында Венеция келушілерге төлем жүйесін енгізген әлемдегі алғашқы қала болды. Ол туристердің ең үлкен ағыны болған күндері алынды. Алайда бұл пилоттық бағдарлама еді. Ол жалпы 29 күнді қамтыды және шілдеде аяқталды. Енді консультациялар басталды. Оның қорытындысы бойынша бағдарламаны болашақта жалғастыру-жалғастырмау туралы шешім қабылданады. Бес күміс сат, оның ішінде шам ұстағыштар Рио-де-Жанейродағы ескі шіркеуге қайтарылды. Олар өткен ғасырдың 80-ші жылдарында ұрланған еді. Оларды табуға полиция мен мәдени мұра институты көмектесті. Бұл шіркеу жуырда қалыпқа келтірілді. Мұнда әкімшілікте өзгерді. Оның қызметкері Клаудио Андре Кастро ғибадатханадан жоғалған заттарды іздеумен айналысады. Ол ескі фотоальбомдарды тауып, жалпы 200-ден 300-ге дейін шіркеу жәдігерлері жоғалып кеткенін анықтады. Шіркеуден 500-ден 700 мың долларға дейінгі өнер ұрланған. Іздеуге Рио-де-Жанейро полициясы қосылды. Біз мұндай қасиетті заттарды ғана емес, жәдігерлер саудасына жауапты қылмыскерлерді де белсенді түрде іздейміз. Осы бес күміс затты іздеуге бірнеше апта ғана уақыт кетті. Олардың оралу құрметіне шіркеулерде салтанатты рәсім өтті. Театр символику де ретурну е мут импортанте. Бұл символдық әрекет өте маңызды, өйткені бұл біздің институт. Шіркеулер және федералды полиция мәдени мұраға қатысты шіркеу заттарының саудасын мұқият қадағалап отырғанын көрсетеді. Бұл шіркеу жақында үйлену тойына дайындық кезінде ұрланған. Орының жеке басы бақылау камераға жазылып қалған. Ол ғибадатханадан 18-ші ғасырдағы жаппай күміс бұйымды шығарды. Тек Рио-де-Жанейроның орталығында 20-ға жуық ежелгі ғибадатханалар бар, олардың ішкі көрінісі өте бай.